10 қыркүйекке арналған күнделікті жұлдыз жорамал. Күнделікті жұлдыз жорамалыңызды бірінші болып естіп отыру үшін каналға тіркеліп, қоңырау белгісін баса кетіңіз. Сол кезде сіз бірінші болып еститін боласыз. Лайк басып, комментарий қалдырсаңыз қуанып қаламыз. Тоқта, демалыңыз, бұл сізге міндетті түрде пайда келеді. Күрделі мәселелерді шешуге, немесе сіз әлі білмеген нәрсені қабылдауға бұл күн қолайлы емес. Сіз таныс тапсырмаларды тез жеңе аласыз, және жақын адамдарыңыз сізге осы жерде көмектесе алады. Олармен уайымдарыңыздың ауыртпалығын бөлісуден тартынбаңыз. Таңертең аз байқалатын оң үрдістердің әсері бірте-бірте күшейе түседі. Күннің екінші жартысы біріншіге қарағанда әлдеқайда жағымды болады. Көптеген топты жақсы жаңалықтарға, күтпеген сыйлықтарға және тосын сыйларға риза болады. Торпақ, көп нәрсе сіз күткеннен де жақсы болады. Маңызды мақсатқа жету, баяғыда ойлағаныңызды жүзеге асыру үшін жұлдыздардың қолдауын пайдаланған жөн. Айналаңыздағы адамдар сізге көмек ұсынады, және егер сіз оларға қандай да бір өтінішпен жүгінсеңіз, бас тартпайды. Бұл күн кездесулер мен танысулар үшін қолайлы болады. Сіз көптеген адамдарға жақсы әсер қалдырасыз, тіпті әдетте сыншыл адамдарға да ұнайды. Романтикалық қарым-қатынастың басталуы мүмкін. Олар тез дамиды, және бұл сізді қуантады. Егіздер, жаңа істерді бастау үшін жақсы күн. Егер сіз бұрын бұлыңғыр идея болған нәрсені алсаңыз да, сіз мақсатыңызға қалай жетуге болатынын тез анықтап, оған жетудің ең қысқа жолын табасыз. Ескі таныстар сізге көмектесуге қуанышты болады, және бұл пайдалы болады. Ортақ істер сізді жақындастырады, және ескі келіспеушіліктер мен наразылықтарды ұмытуға көмектеседі. Жақын адамдармен қарым-қатынас әрқашан біркелкі бола бермейді. Ұсақ-түйек, ақымақ даулар бойынша келіспеушіліктер болуы мүмкін. Қай жерде табандылық танытып, қай жерде шегініс жасау керектігі бірден түсініксіз болады. Бірақ кешке қарай үйлесімділік қалпына келеді, қарым-қатынас қайтадан қуаныш әкеле бастайды. Шаян, күннің басында сізде керемет идеялар болады. Сірә, оларды бірден жүзеге асыруға болады. Бұл жерде шатастырмау маңызды. Нақты қадамдарды неғұрлым тезірек бастасаңыз, нәтижеге жету оңайырақ болады. Көмекшілерді табу қиын болмайды. Сізді қолдаудан ешкім бас тартпайды. Түстен кейін үй шаруасы назар аударуды қажет етуі мүмкін. Күнделікті мәселелерді шешу үшін жоспарланған кездесулерді кейінге қалдыру қажет болуы мүмкін. Кеш шаяндар отбасына, сондай-ақ жақын арада үйленуді жоспарлап отырғандарға жақсы жаңалық әкеледі. Арыстан, бұл күн сізді жағымды кездесулермен қуантады, және соңғы уақытта қатты сағынған адамдармен сөйлесуге мүмкіндік береді. Тіпті сізден мүлде бөлек, көзқарасы бөлек, өмірлік тәжірибесі әртүрлі адамдармен тіл табысу оңай болады. Ерекше достықтың немесе романтикалық қарым-қатынастың басталуы мүмкін, жақсы жаңалықтар болуы мүмкін. Олар сіз үшін ғана емес, жақын адамдарыңыз үшін де маңызды болады. Түстен кейін отбасылық қаржыға немесе туыстарыңызбен бөлісетін мүлікке қатысты мәселелерді талқылауға және шешуге қолайлы. Бикеш, бұл күнге жоспарларыңыз көп пе? Жоспарларыңызға жету үшін табанды болуға дайын болыңыз. Барлығы бірден сіз қалағандай бола бермейді, бірақ сіз бастаған ісіңізден бас тартпауыңыз керек. Ең маңызды нәрселерді өз бетіңізше шешкеніңіз дұрыс, бірақ жақсы достар сізге кішігірім тапсырмаларды орындауға көмектеседі. Бұл күн белсенді демалысқа, пойызға немесе серуендеуге қолайлы. Достар сізбен бірге болуға қуанышты болады, және сіз бірге тамаша уақыт өткізесіз. Оқып, біліктілігін шыңдап, ғылыми жобаларға қатысып жүрген бикештерге бұл кеш жақсы жаңалық әкеледі. Таразы, бұл күнге ерекше қиын нәрселерді жоспарламаған дұрыс. Жол бойында пайда болатын кішкене кедергінің өзі сіздің көңіл күйіңізді ұзақ уақыт бұзуы мүмкін, және кез келген түсінбеушілік сізді қатты алаңдатады. Егер сіз оны қарапайым және таныс мәселелерді шешуге, қызықты іс-шараларға немесе релаксацияға арнасаңыз, бұл күн әлдеқайда жағымды болады. Сіз жеке қарым-қатынаста бастама жасай аласыз. Мысалы, ұзақ уақыт бойы ұнатқан адамды бір жерге шақырыңыз. Сондай-ақ бұл күн қиын отбасылық қарым-қатынастарды реттеуге және соңғы кездері барлығын ренжіткен келіспеушіліктерді тоқтатуға қолайлы болады. Саршаян, қызықсыз және монотонды нәрселерге назар аудару қиын болады.
Бірақ сіз өзіңіздің қиялыңызға еріп беріп, тапқырлық таныта алатын жерде керемет нәтижелерге қол жеткізесіз. Күннің басында сізге келетін идеялар өте сәтті болады. Ескі достарда, жаңа таныстарда оларды өмірге әкелуге көмектеседі. Ақшаға қатысты барлық нәрседе абай болуға тырысыңыз. Оны қарызға да, біреуге де бермеу керек. Бұл күн өздігінен сатып алулар немесе бұрын жоспарланбаған мәмілелерді жасау үшін қолайлы емес. Мерген керемет өнімді күн. Сіз күткеннен көп нәрсені істеу керек болса да, сіз бәрін жасай аласыз. Көбінесе сізге бірден бірнеше нәрсе туралы ойлау керек болады. Бірақ мұндай сәттердің өзінде сіз ештеңені ұмытпайсыз, шатастырмайсыз, немесе көзден таймайсыз. Әдеттен тыс кездесулер болуы мүмкін. Бұрын көп естіген адамдармен араласуға мүмкіндік туады. Өзара жанашырлық туындауы мүмкін, сондықтан достық немесе романтикалық қарым-қатынастың басталуы әбден мүмкін. Күн саяхат үшін қолайлы болады. Олар әсіресе таңертең жолға түсетін мерген үшін жақсы жұмыс істейді. Тәуешкі бұл күн жақсы идеялар әкеліп, соңғы кездері сізді мазалап жүрген көптеген сұрақтарға жауап табуға мүмкіндік береді. Пайдалы ақпарат алу және тәжірибесі сізге бірнеше рет пайдалы болған адамдармен кеңесу мүмкіндігі болады. Күннің басы ескі тапсырмаларды орындау үшін қолайлы, кейінірек жаңа нәрсені қабылдауға мүмкіндік болады, және сіз оны жіберіп алмайсыз. Түстен кейін шамадан тыс жүктемелерден аулақ болған дұрыс. Бұл уақытта сізге демалу және қалпына келтіру қажет болуы мүмкін. Көптеген тәуешкілер үшін достар күнделікті уайымдардан бас тартып, жағымды көңіл күйге ие болуға көмектеседі. Су құйғыш қарым-қатынас үшін қолайлы күн. Сіз бұрын ешқашан жақындай алмаған адамдармен де оңай тіл табысасыз. Соңғы уақытқа дейін шиеленіскен қарым-қатынастар үйлесімді болады. Сізді ренжіткен келіспеушіліктер мен даулар өткенде қалады. Күрделі және ауқымды істерді қолға алу қажет емес. Жақын арада сіз оларға деген қызығушылықты жоғалтып, жарты жолда бастаған істі тастап кету қаупі бар. Бірақ шағын тапсырмаларды тез шешуге болады, және ешқандай қиындықтар туындамайды. Кеш алыстан жақсы жаңалық әкеледі. Балықтар күннің басы болмашы түсініспеушіліксіз өтуі екі талай. Жақын адамдармен қарым-қатынаста шиеленісті сәттер жоққа шығарылмайды. Дегенмен оң үрдістердің әсері тез артады. Көп ұзамай сіз жағдайдың жақсы жаққа өзгергенін сезінесіз, ал күмән мен уайым сенімділікке ауыстырылады. Түстен кейін жаңа бастамалар, батыл эксперименттер және түпнұсқа идеяларды жүзеге асыру үшін тамаша уақыт. Сіз көп нәрсені жақсы жасайсыз. Айналаңыздағы адамдар бұған назар аударатын шығар. Сізге мақтау сөздер ғана емес, сонымен қатар қызықты ұсыныстар да болады.